Мақтанышы мемлекеттік рәміздер осындай атаумен облыстық Пушкин атындағы әмбебап ғылыми кітапханасында салтанатты кеш болып өтті. Мақсат жастарға мемлекеттік рәміздердің ұлт үшін маңызын ұқтырып, оны құрметтеп, мақтан тұтуға бағыттау. Бұл кеште мемлекеттік рәміздердің шығу тарихы мен құндылықтары дәріптелді. Ұлттық төлтаңбаларымыздың дүниежүзінде ойып алар өзіндік орны бар екені де тілге тиек етілді. Тағы белгілі болғаны тәуелсіздік тұмары болған нышандарымызға өзге елдің өкілдері де қызыға қарайды. Қазақстан Республикасында өмір сүретін әрбір Қазақстан Республикасының азаматы және біздің мемлекетімізде мынау жүріп тұрған кез келген елдің азаматы Қазақстан Республикасы рәміздерін жаңағы мойындауға, оны құрметтеуге міндетті екендігі біздің еліміздің конституциясында нақты көрсетілген. Сондықтан да ол бүгінгі жиналып отырған қауымның ішінде әскери сарбаздардың көп болуы бір жағынан бізді қуантып отыр. Тарихи тағылымды кешке номері 35-те 748 әскери бөлімшесі, номері 55-те 652 әскери әуе базасының сарбаздары мен облыстық жастар орталығының қызметкерлері қатысты. Шымкенттегі Мағжан Жұмабаев атындағы номері 39-шы мектептің оқушылары да тағылымды шараға белсене атсалысты. Бірі өзі шығарған өлеңін оқыса, енді бірі рәміздерге арналған мақаласын оқыды. Бүгінгі шара Пушкин кітапханасында облыстық жастар орталығымен бірлесе отырып, осында мақтанышы мемлекеттік рәміздер атты іс-шара өтіп жатыр. Мұнда студенттер мен оқушылар және тағы да қонақтар бар екен. Сәйкесінше біз өзіміздің бағытымызда жаңағыдай мемлекеттік рәміздерге деген көзқарасымыз, әнұрандардың қайда айтылу қажет, қайда айтылмауы қажет, және біздегі бір сұрақтарды тарихшылардан сұрап, сол арқылы пікір сайысы өткізгіміз келіп жатыр. Жас ұрпақты ұлтжандылыққа тәрбиелеу мақсатында өткізілетін мұндай игі бастамалар алдағы уақытта да жалғасын табатын болады. Ардақ Нұрғали, Ерлан Тұралиев, Садыр Абдуманап, оңтүстік ақпарат.